Қазақстан Ақтау арнасында көзбе-көз сұхбат хабары өздеріңізбен әдеттегідей әр жұмада жүздесетін мен Мөлдір Мұсаева. Есенсіздер ме? Денсау ұрпақ ұлт болашағы дейміз. Демек, елдің айнасы денсаулығы мықты балалар. Тіпті сәбилерді өмірге келместен бұрын-ақ анасының құрсағында жатып ойлауымыз керек. Бұл ретте балалар дәрігерінің орны әрине орасан бөлек. Маусым айының 3-ші жексенбісі медицина қызметкерлерінің күні. Осыған орай біз бүгін облыстың бас педиатры Нұрсұлу Мұхамбетярованы шақырған болатынбыз. Студиямызға қош келіпсіз. Құрметті көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде. Бүгінгі қонағымызға сауалдарыңыз болса, байланыс нөмірі экранымызда жазылып тұр. Нұрсұлу Аманбекқызы, алдымен сізді келе жатқан мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Еңбектеріңізге табыс тілейміз. Жаңалпы анасының құрсағында деп жатырмыз ғой. Маңғыстауда бала туу көрсеткіші жөнінен республикада көш бастап тұрғанын білеміз. Бірақ өмірге келіп жатқан нәрестелердің сәбилердің амандығын қаншалықты қамтамасыз етіп жатырмыз? Әңгімеміз осыдан басталсақ. Саламатсыз ба, біріншіден Мөлдір. Кеш жарық, құрметті көрермен. Енді бүгінгі көтеріп отырған мәселеңіз өте өзекті мәселе. Біздің Қазақстан Республикасында мінеке 3 жылдан бері Саламатты Қазақстан атты мемлекеттік бағдарлама өзін іске асыру барысында. Сол бағдарламаның ең негізгі басым бағытының бірі ол демографиялық көрсеткішті күшейту. Оның ішіне өлімді азайту, адам халықтың жаңағы өмір ұзақтығын ұзарту, туу көрсеткішін ұзарту. Соның ішіндегі біздің республика бойынша, біздің Маңғыстау облысы табиғи өсім бойынша табиғи өсім көрсеткіші ең жоғарғыда. Себебі бізде жылдан жылда 600-700 балаға аса толы отыр баланың саны. Ол біздің облысымыздың дамып келе жатқанының бір бағыты деп айтуға кетеді. Себебі соның ішінде біздің облыста ең көп бала туылатын елді мекен ол Мұнайлы ауданында айта кетуімізге болады, Жаңаөзен қаласын айта кетеміз. Соның ішінде жаңа айта кеткен бағдарламаның ең бірінші басты бағытының бірі сәби өлімі мен бала өлімін азайту. Егер біз осыдан бір 3 жыл бұрын біздің Маңғыстау облысы алдыңғы қатарда болатын, біз көрсеткішіміз өте жоғары болатын, өкінішке орай ол. Сәби өлімнің шетінеуі, иә. Ол біздің алдымыздағы оңтүстік Қазақстан, Қызылорда облысы, 3-ші Маңғыстау облысы, 3-ші орынды бірнеше жылдан бері қатар келе жатса, мінекей уже 3 жылдың ішіндегі біздің төмендеу динамикасы қалыптасты. Өткен соңғы 11 жылмен салыстырғанда біз 45-50%-ға төмендетіп отырдық. Бұл негізінде бала босану жағы, туу көрсеткіші жоғары, өлімін азайтып отырдық. Бұл біріншіден жаңағы біздің басқарманың бұл жолдағы ұйымдастыру жұмысының дұрыс бағыты деп санаймыз. Екіншіден бұл емдеу сауықтыру мекемелерінің, медицина қызметкерлерінің өзінің қызметіне жауапкершілігін арттырғаны. Және ең негізгісі бұл ата-аналардың өздерінің балаларына деген жауапкершілігін санатын арттырғаны көрініп тұр. Жаңа сіз айта кеттіңіз, жаңа туа бітке жаңағы іште үш құрсақтағы балалардың туу көрсеткіші өте көп, өте жақсы, ол өте қуанышты жағдай. Бірақ соның ішінде бізде өкінішке орай туа біткен ақауларда туылып жатыр. Оны қазір артында айта кетеміз. Жалпы аурушаңдық балаларды егер жас нәрестелерінің арасында салыстырсақ, жаңа айттым, туа біткен ақаулар өте көп кездеседі қазір соңғы жылдармен салыстыра кетсек. Ал мектепке дейінгі жасты балдар бар. Мектеп жасындағы балалардың ішіндегі тексеріс жылда өткізілген кезде ең бірінші басым болып тұрған ол неврологиялық нерв жүйесінің зақымдануы. Екіншіден жаңа мектеп оқушыларының арасында көз аурулар көп кезеді. Оған енді бірнеше факторлар әсер етеді. Себебі ол өсіп келе жатқан бала, ол екіншіден жан жақта технологияның дамыған кезеңі, ол біздің жаңағы компьютерлер, біздің балалардың күн тәртібінің режимдерін бұзылуы, соның бәрі осы ауруларға келтіріп туғыздырады. Тағы да жалғастырамыз бұл сұрағымызды. Тағы бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Алло. Тікелей эфирде сіз, тыңдап тұрмыз өзіңізді. Мен қоятын сауалым мына педиатрға, бас дәрігерге. Мен осы 12-ші мектебімде немерелерім тұрады, пропискасы да сол жерде. Яғни 26-ші микроайонға қатысты саяққа қаралу керек. Ал бірақ врачты өздері қарайтын, врачын таңдау бойынша 7-ші микроайонға қаралып жатыр. Соны ақылы ма, ақылы емес па, соны бір емес неше 2 жылдан бері ақылы платный қылып алып жатыр. Сол дұрыс па, дұрыс емес па, соны сұрайын деп едім. Яғни сіз балаңызды солай ақылы түрде емдеп жүрсіз ба?
Платный и я платный работает все врачтары. Жетин шагнул до нового аурухана, емхана да. Я аурхана, сюда угала его государственники не места. Түсінікті бұлапайын сұрағына біріншіден 18 жасқа дейінгі балалар біздің мемлекеттік мекемелер ақысыз. Барлық көрсетілетін көмек ол үйде көрсетілсін, ол емхананың төңірегінде көрсетілсін, бұл аурухана болсын. 18 жасқа дейінгі балалар ол тегін көрсетіледі. Күншілмен бұл кісінің сұрағына бұл өзінің таңдауы бойынша таңдалған дәрігер болса, ондайда бізде бағыт бар. Егер сал, біздің, тіркелген аумақ бойынша да, егер 12-ші шағын ауданның тіркелімі мекенжайы бойынша 26-ші шағын аудандағы 2-ші қалалық емханаға тіркеліп сол жерде қаралу керек. Негізінде егер бұл ата-аналар өз еркімен өзінің дәрігерін таңдаған болса, 7-ші шағын ауданындағы бұл жерде бұлар емханаға барған тегін қабылданады. Тек қана сол жаңа дәрігер ол кісінің үйіне барып жаңа көмек көрсете алмайды. Себебі бұл кісі жаңа атана өзі еркімен сол дәрігер таңдаған болса, бұл сол емхананың ішінде тегін қаралады. Осы жүйе менше осы жақында енгізілген болатын. Жоқ, бұл енді бұрынғы ұлттық денсаулық сақтау жүйесіні, бұл енді деген қазір біз екінші бағыты, екінші кезеңіне көштік біз деген, ол амбулаторлық поликлиникалық деңгейде көрсетілетін көмек. Бірінші кезең бізде стационарлық көмекті күшейту керек болса, дамыту керек болса, қазіргі кезең поликлиникалық, то есть амбулаторлық емханада көрсетілетін көмек. Жаңағы айтылған апай, егер ол өз еркімен не де болса, мен сол 7-ші шағын ауданда сол дәрігерді таңдап сол дәрігерге қаралатын болса, бұл ақысыз қаралады, ешқандай оған ақы төленеді деген жоқ. Тағы жаңа айта кететін көрерменге, егер ол не себептен ол ақыл төлеп отыр, ол ақылына дәрігердің қолына беріп отыр ма, жоқ ол мысалы ресми түрлі жаңа касса шотқа төлеп отыр ма, касса шотқа төлеу мүмкін емес, себебі бұндай бізде ақылы қабылданады деген ондай жоқ. Енді қандай да бір демек ақыл қабылданып тұр, мүмкін сіздер анықтап көресіздер оны. Иә, бұл кісіге мен айтардым, сол 26-ші шағын ауданда өзінің мекен жайы бойынша сол емхананың балалар емханасының меңгерушісі бар, сол кісіге хабарласуға болады, болмаса біздің басқармаға маған телефондарды айтып кетсеңізші. 30-20-45 202-ші кабинетте қабылдаймын, 3-ші шағын аудан 100-ші ғимаратта. Демек көрерменім жазып алды деген үміттеміз. Тағы да бір хабарласқан көрерменіміз бар, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Менің қоятын сұрағым, мына баламда прививка екпе бар ғой, неге салатын? 2 жасқа дейінгі, 3 жасқа дейінгі. Содан бас тартқан жағдайда мені садиктерге баламды ала ма, әлде алмайды ма, соны білейін деп едім. Бұл өте жақсы сұрақ. Бұл жерде айта кететін, екпе деген тек қана балалардың балабақшаға баруы, иә, міндетті мектепке бару үшін салынатын нәрсе емес. Екпе деген балалардың туған бойынан жаңағы мемлекет бала шыр етіп дүниеге келгенде 12 сағаттан бастап бұл бала екпе алынады. Себебі бала 9 ай ананың құрсағында болды. Айта кететін жағдай, бұл баланы көтерген, сол баланы дүниеге әкелген анасының өзде бірнеше түрлі аурулардан екпе алынған, бұл және қорғаныш күші бар бұл кісінде. Енді балаға, бала дүниеге келгенде, балалы дүние жарыққа көргенде бұл бірнеше микроорганизмдар мен бірнеше инфекциялармен қарым-қатынасқа келеді. Сол себептен бала туылғаннан өзінің біздің үкімет қаулысымен бекітілген күнтізбеге енгізілген бірнеше жұқпалы ауруларға қарсы екпелер жүргізіліп бастайды. Бұл ата-анаға айта кететін, егер бұл осы жасқа дейін екпе алмаған болса, өкінішке дұрыс емес деп ойлаймын. Бұл ата-ананың балаға деген жауапкершілігі, өз қолында жауапкершілігі. Бас тарту деген енді, иә, біз қазір ата-аналар бас тартып жатыр, бірақ түбінде баланы дүниеге әкелді ме, ана сол балаға жауапты болу керек қой. Сол баланың денсаулығына жауапты, бірінші ата-ана ғой, екінші медициналық қызметкер болады. Сол себептен мен бір бұл ата-ана айтқым бет, екпені алу керек міндетті түрде. Балабақшаға барғанда өте қиындық туғыздырады. Себебі балабақша ол ұйымдастырылған топ. Бұл жерде бірнеше бала бар. Егер ол үйде 2 баланың бірі болса, балабақшада 25 баланың бірі болады. Сол себептен егілмеген бала қандай да бір инфекциялық ауру туғыздырылған жағдайда бұл бала бірінші ауыратты, қапталында жүрген жан-жағы қоршаған балалардың сол егілген баланың өзінде иммунитеті төмен бала болса, ол соған сол инфекцияның ары қарай өршуіне жол береді. Сол себептен балдарды уақытынан, уақытымен бірге сол күнтізбеге тиісті уақытымен алып отырған абзал. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар.
Бастат сюретный диагностикалық адис бар. Эхоэнцефалографияға мен түсінігім бойынша, бұл кісіні жеке кабинетке жолданған болатын. Себебі облыстық ауруханасында бұл аппарат жұмыс жасамай тұрған болар. Бұл кісіге қолмен қол ақша төлеп, соған түсірген болатын. Ал егер бұл кісі жоқ, мен ақшаны қайтарып аламын деген жағдайда, алдын ала өзінің мекен жайы бойынша емханадан жолдама алу керек еді. Жолдамасын алады. Ол тек қана 14-ші шағын аудандағы жеке кабинет емес, ол нейронда да бар, ол чекорда да бар. Ол екі мекеме, мысалында, егер Ақтаудың тұрғыны болса, Ақтаудың балалар емханасы мекемесі, жаңа айтылып жатқан чекор жауапкершілігі шектеулі серіктестік, сол мекеме екі арасында келісім шарт бойынша бар, соның мекеменің жолдамасы мен дәрігердің сол мекемеге барып түсет, мекеме өздерінің несін өткізеді. Мекен жайы бойынша өздерін емханаларына барып сол жерден түсіндіріп алу керек барлық жолдамаларды алып бару керек. Жалпы біздің өңірде балалар арасында кең тараған аурулар қандай аурулар? Кең тараған аурулар деп айтуға, мысалында жаңа айттым, балдардың кезеңі үшке бөлінеді ғой. Жас кезең, жаңағы ерте жастағы, мектепке дейінгі, мектеп жасындағы да. Барлығын қоса кеткенде кең тараған бізде темір жетіспеушілік анемия біріншіден. Темір жетіспеушілік анемия деген, ол бір жағынан ең бірінші басты себебі ол ешқандай тұқым қуалайтын ауру емес. Ол бірінші дұрыс тамақтанбаудың әсері. Бізде жастай балдарға біздің қара шайға үйретеміз. Жалпы бала болсын, үлкен кісі болсын, тамақтанғаннан кейін құнарлы тамақтанамыз, тамақтанғаннан кейін өзіміздің салтымыз бойынша қара шайға ауысамыз. Солай ғой. Жаңа ішкен жеген тамағымызбен организмімізге барған барлық витамин дәрумендер мана қара шаймен шайылып кетеді. Темір жетіспеушілік анемия өте кең тараған. Соған кейде бір ата-аналарға айтасың, балаңыздың анемиясы бар дегенде, анасында да болған дейді, әжесінде де болған дейді. Бұл өте дұрыс емес. Ол өте дұрыс емес пікір. Сондықтан дұрыс тамақтанған бала, ешқандай қазір 21-ші ғасыр, анемия деген біріншіден ұят болатын ауру, кездеспеу керек негізінде. Екіншіден біздің жаңа Маңғыстауда ең кең тараған балалардың арасындағы тістерінің кариес, тістерінің зақымдануы. Ол да жаңағы тамақтану, ол да тамақтану, ол жаңағы анемия соғына келеді, ол жаңағы барлық минералдарын жетіспеушілігі. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар, қабылдасақ. Рамат Спас, сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз. Алло. Сәлематсіз ба? Алло. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңыз қоя беріңіз. Сәлематсіз ба? Мен, мысалы, екі жылдан бері осында бір сұраққа қойғым келіп жүрді осы дәрігерлерге. Например, біздің келініміз... Сауалыңыз жалғастыра берсеңіз болады. Босанған кезінде жас нәрестеден генетикалық анализге деп табанынан қан анализін алып жатырған. Сол мысалы басқа қалаларда біз Астанада болғанымызда диагностика орталықтарда ондай анализ жоқ деп айтты. Тек қана біздің Маңғыстауда қолданылама ол не үшін керек. Және де аяқ ауыры келіншектерді генетикалық анализді өткізуге 16-18 неделеден мысалы мәжбүрлеп жатады. Түсінікті бұл сұрақ. Ол тек қана біздің Маңғыстауда емес, бұл барлық бүкіл Қазақстан елінде алады. Себебі бұл айтып отырған жаңағы скрининг тексеріс деген бала туылғаннан бастап, ол біздің перинаталдық орталықта
жаңағы үшінші кезең болып деп, ең қиын босанатындар, да, ақаумен босанатындар. Пренаталдық скрининг табаннан қан алады. Ол туа біткен гипотиреоз деген ауру бар. Туа біткен гипотиреоз, бұл қайта қуануымыз керек. Бұндай тексерістің өткізілуіне. Себебі туа біткен гипотиреозды біз осыдан мысалы 4-5 жыл бұрын өте кеш анықтайтын болатын біз мектепке баратын уақытында. Неге біздің бала сөйлемейді? Неге баланың жаңағы нерв дамуы тежелген? Неге бұл қатарынан кем деп санайтын? Әй, бұрын бір сондай деп бір себепке қоятындар. Сол гипотиреоз деген ауру соған әкеледі. Ол жаңа қалқанша бездің ақауы. Балада. Ол барлық біздің баланың өсуіне, дамуына әсер ететін органның бірі. Сондықтан жаңағы апайдан айтқаны, келінен алған өте дұрыс, ол қуану керек оған біріншіден. Себебі ол ешқандай балаға деген ешқандай зияны жоқ. Сонда біз алдын ала білеміз қандай ауру бар екен. Егер сол мен қазіргі статистикаға, ресми статистикаға сүйенсек, да біздің перинаталдық орталықтың өзінде әр жылда бізде көбейіп келатыр. Себебі біз ерте анықтап атырмыз, баланы бір жасқа дейін орталықтарға, клиникаларға жібереміз, оның ары қарай дамуына әсер етеміз. Соған жол саламыз, барлық бағытты соған жұмсаймыз. Сосын ол екінші мүгедектікті азайтамыз. Егер жағы гипотиреоз ауруы кеш анықталса, бұл бала мүгедектікке жатады. Сондықтан ол екінші сұрағы жаңағы жүкті әйелдер деген, неге 16 аптада деген генетикалық тексеріс, ол да біздің үлкен жетістіктің бірі. Біздің Маңғыстау облысында, басқа облыстарға қарағанда, себебі өте қаумақты қаражат бөлінеді үкімет тарапынан. Себебі, жаңа айттым, туа біткен ақауды ерте анықтау. Ақаудың түрі бар. Ақаулар бар, балаларда өте күрделі ақаулар бар. Ол өмірге бейімделмеген ақаулар бар. Сондықтан біз ана жүкті әйелмен, жас келінмен жұмыс жүргізіп, тоқтатуға мәжбүрлейміз. Егер жоқ, мен жаңа бұл баланы неде болса көтерем, жоқ, мен бұны көнем, мен сенбесілікте болады кейде. Ол әйелді жаңағы 38-39 аптасына шейін жеткіздіріп, баланы босандыруға біз оны Алматы, Астанада клиникаларға жібереміз. Себебі ана туылған баланы сол себептен, сол жерде, өзінің сол орталықта жоғарғы мамандырылған медициналық көмек көрсетуге. Ол өте күрделі ақаулар, ондай бар. Қазір біз ана жүрек ақауы дегенге оған көп мән бермейміз. Себебі жүрек ақауын біз өзіміз сондай жетістікке жеттік. Өзіміздің облысымызда туылған бойдан балаға 6 балаға ота жасадық. Туылған бойдан 2 күндік жасында. Ол соған оған біз міндетті түрде жаңағы мені жүктілікті тоқтатты деп оған ондай қойылмайды. Жаңа күрделі ақаулар. Өмірмен бейімделмеген. Қандай мысал үшін көбінесе аурулар анықталып жатады осы? Қазір соңғы уақытта көбінесе нерв жүйесінің туа біткен ақаулары болады. Нерв жүйесінің туа біткен ақаулары, ол ана жұлынның ақауы болады. Осын жаңағы басының ішіне жиналған су, гидроцефалия деген ауруларда солар көп жиналады, кездеседі. Екінші жаңағы жолда тұрған біздің ішек құрылысының ақаулары. Я тоқ ішегі жоқ бала, я жаңағы бір ішектің дұрыс орналаспауы. Ол ішек дұрыс орналаспаса, ол бауырына әсер етіп тұрады. Ол біріне бір ағза әсер етеді, ол етін туылғанда ол балаға өте қиындылық туғызады. Бірақ ондай балдар туылып жатыр, оған ота жасалады. Біздің неонаталдық хирургиямыз, өзіміздің хирургтарымыз қазір республикалық клиникада хирургпен бірлесе отырып, біз ол кісілерді бері қарай шақыртып та алып жасатып жатырмыз. Балаларды жасап сол жаққа республикалық санавиация арқылы жіберіп жатырмыз. Бірақ ондай нелер кездесіп жатыр бізде. Сонда ондай анализді тапсыру, ондай анализ алу міндетті ғой, да? Міндетті. Міндетті, себебі ата-ананың өзіне де жақсы. Себебі өте көп кездеседі ата-аналар, ана бала туылғаннан кейін неге айтпадыңыз дегендей болады. Неге айтпадыңыз, жаңағы айтқан ғой, міндетті ма деп түсіндіріп отыр. Үкімет тектен тек бір нәрсені тегін қойылмайды. Бұл жерде жүктіліктің екі басында және соңғы кезеңінде жаңағыдай ақауға тексеруге. Біздің облысымызда біз экспорт кластық ультрадыбыстық зерттеу аппараттары бар, мамандар бар жұмыс жасап жатқан, олар анықтап жатыр. Егер бір күмән тудыратын болады, мысалы ауылды жерде түскен болып, қалаға келіп түсіргенде екі түрлі зерттеу тексеріс болса, күмән тудырса, онда біз оны жаңағы ананы Алматы я Астанадағы сол жерге жіберіп, анықтату үшін тағы жібереміз. Рахмет. Біздің көрерменіміз бар, тағы да хабарласқан. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Алло, саламатсыздар ма? Тыңдап тұрмыз. Апай, мысалы баяғыда мектептерде жаңағы бастауыш сыныптың оқушыларына үшінші сабақтан кейін тегін
ас беретін тамақтар, су, бірінші, екінші ас беретін, жақсы айтып отырсыз, балдар дұрыс тамақтанбайды деп. Соны мемлекет өзі де қадағалайтын, сабақ уақытында тамақ беретін. Сосын қазіргі оқушылардың сумкалары ауыр, кітаптар көп. Сонда бір білім министрлігіне ұсыныс айту керек сияқты осы балдардың оқулығын жеңілдету жөнінде. Сумкалар ауыр ғой қазір. Сосын мына мектептерде стоматологиялық кабинеттер болатын баяғыда. Балдардың тісін қарайтын, жақсы өзіңіз айтып өттіңіз, кариес деп. Соны кәдімгідей стоматологтар жұмыс істейтін мектептерде, логопедтер жұмыс істейтін, балдардың ры деп айтуын, дұрыстап сөйлеуін қадағалайтын. Мен кешіріңіздер, жаңа кеш қосылдым, сіз кім болып жұмыс істейтініңізді білмеймін, бірақ осындай бір ойым бар. Рахмет. Рахмет хабарласқаныңызға. Рахмет. Өте жақсы сұрақ. Біріншіден жаңа ең бірінші сұрағын айта кетсек, ол тамақтану жөніндегі мектептердегі барлық мектепте болып жатқан нәрсе, ол тамақтану, оқу, білім беру барлығы білім басқармасына тиісті негізінде. Бірақ бұл тамақтануын, тамақтың жаңағы несін, құрамын, соның сапасын, ас мәзірін, оны біздің облыстағы тұтынушылардың құқығын қорғау агенциясы бар, солар міндетті түрде бақыланып тұрады. Ол біріншіден. Не себептен оны тегін берілмейді? Бұл сұрақты енді негізінде ол жаңа мектеп білім беру жүйесіне деп ойлаймын. Екінші бірақ, сұрақ жаңағы дегенмен деп балалар тамақтану керек. Тамақтану. Ол жерде менің білетінім бойынша тегін тамақтанады. Әлеуметтік жағдайы төмен балалар, көп балалы жағдайлар, және де жаңағы манту сынамасы туберкулезге қарсы профилактикалық диагностикалық өткізеді ғой. Сол сынамасы оң болған балалар, себебі олар жаңа қауіпті топқа жататын балалар болады. Солар тегін беріледі. Егер сол топқа жататын бала болса, бұл бала тегін тамақтанып отыр. Екінші сұрағы жаңа айтқан стоматологиялық кабинеттерді. Стоматологиялық кабинеттер бұл өте дұрыс, өте жақсы көтерілген сұрақ. Бұл біздің басқарма бойынша да шешімі табылды. Барлық қазір біздің қаладағы 33 мектептің барлық бұрынғы союз уақытындағы қалып қойған кабинеттердің бәрін жандандырып, стоматологиялық жабдықтарға ұсыныс беріліп, ол ұсыныстар арылып, біздің жаңағы облыстық стоматологиялық орталық соның барлығын бір жолға салып, қазір мінекі осы оқу жылынан бастап бұл жандандырады бұл жұмыс. Яғни іске қосылады. Іске қосылады. Бірақ сонда да барлық мектепте болмағанымен қаланың мектептерінде стоматологиялық тексерістер жүргізіліп отыр. Орталықтың мамандары барады. Жаңағы айта кеткен логопед маманын айтып отыр ғой. Мектепте логопед маманының уже қосылуы өте кеш. Логопед маманы балаға 3 жастан бастап қаралу керек. Яғни бала бақша кезінде. Бала бақша кезінде мектепке бала дайын болып бару керек. Егер бұрынғы заманда мектепке бала 7 жастан барса, біздің қазір 6 жаста, одан да жаңа бастапқы жылын өтеді, содан кейін бала уже оқып барады. Сондықтан денсаулығында бала мектепке дейін дайындап бару керек. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар. Саламатсыз ба? Ол сен не деп тұрмасын? Тазам шар. Тыңдап тұрмыз өзіңізді. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен жаңа сұрағымды қояйын деп едім. Тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз, тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма? Менің сұрағым бар еді. Қазіргі таңда енді балалар көбі сары болып туылып жатыр. Соның қандай жақсы жолдары бар? Ол неліктен? Жалпы бұл сұрақ менде де болатын негізі. Маңғыстауда балалардың сарғыш болып туылуы өте жиі кездеседі. Яғни медицина тілінде неонатальды сарғыштық деп айтады. Екінің бірі осылай туады десек қателеспейтін шығармыз. Жоқ, мөлдір, ол біріншіден тек қана Маңғыстауда емес. Ол неонатал сарғыштану ол бүкіл барлық жерде бар. Себебі бала сарғыш болып туылады. Себебі бала дүниеге келгенде баланың организмінде ағзасында бірнеше өзгерістер болады. Қан айналысымы өзгереді. Ол физиологиялық жағдай. 14 күнге дейінгі бала, 14 күнге дейінгі жасында бала сарғыш болса, ол өзінің физиологиялық жағдайы. Бұл жерде ешқандай ем шараны қолдануы қажет емес. Үйдің ішін жарық қылу керек, фототерапия деймін, себебі үйдің күн сәулесі көп түсу керек. Бала анасы еміздіру керек, мезгілімен, өзінің уақытымен мезгілімен еміздіріп тұру керек. Ешқандай бөтен дәрі-дәрмек берудің қажеті жоқ. Ал егер 14 күннен кейін асып кетіп сарғыштану
патологиялық белгілері бар. Ол патологиялық белгілі болады ол бірінші, екіншін оны сол жерде өзінің телін педиатры бір анализге жібереді, талдан бар. Билирубин тексереміз. Билирубиннің екі түрі болады, мысалында жаңағы. Ол сарғыштану не себептен? Мүмкін ол жаңағы бауыр ішкі құрылыстарының, бауырдың өт жолдарының бір қандай да бір ақауы болса, ол сол жерде ол хирургиялық көмек көрсетіледі оған. Хирург маманы қаралады, өзінің консервативті көмек көрсетеді. Егер жаңағы талдамның барлығы жөн болса, дұрыс болған жағдайда, жаңағы айтқандай, малан еміздіріп, жарық бөлмеде сақтап, таза ауаға шығарып баланы, ешқандай қорқудың қажеті жоқ. И ол тек қана Маңғыстауда емес, ол барлық жерде бірдей. Барлық жерде бірдей ол, иә, иә. Себебі біздің неге Маңғыстау дегеніміз, ол Қазақстанда көп деген, себебі біз Маңғыстау ішінде ыссымыз ғой. Өзіміздің неміз бөлек, экологиялық жағдайымыз да бөлек бір жағынан. Ол тап осы жағдай солтүстік Қазақстанда болып жатыр. Мысалы, тек қана біздің қазақ ұлтыда емес, мысалы, солтүстікте көбінесе орыстарда, мысалы, европейстер тұрады, соларда да. Ол Қызылорда облысында тап осындай. Яғни ол қалыпты жағдай, одан асып қалыпты физиологиялық жағдай. Егер 14 күннен асып бара жатса, телім педиатр өзі де айтып жатады, неден қорқу керек, қандай қауіпті белгілері болады деп ата-ана алдын ала айтады, өткізіп алмау үшін ауруды. Жалпы жаңа ата-анамызға хабарласқан болатын, сол кезде айтты, балам екпе ектірмей балабақша барғанда жаңағы анықтамасын талап етпей ме деп. Бұған қарап, балалардың жаңағыдай екпеден қорқуын байқаймыз да. Бұған не себеп жалпы кішкентай нәрестеге екпе егудің бір жаңын тұстары жоқ па? Қазірде негізі көп ата-аналар солай мазасызданады. Иә, бұл өте көп үлкен сұрақ қойылып тұрған. Себеп деген, бұл айта кететін жағдай, жалпы адамзаттың денсаулығын жақсартатын ол таза су мен вакцинация. Ол қадымғы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бар ғой. Соның дәлелденген, дәлелді медицина дейміз, дәлелденген. Бұл 132 елдің ұйымы, бүкіл жер шарындағы. Таза су және вакцинация. Екпе деген бала туылғаннан 56 жасқа шейін барғанша сол екпені алады. Себебі, жаңағы айттым, қоршаған ортада жұқпалы аурулар бар. Соның бәрін ауырттыртпау үшін. Қазір бізде неге соңғы уақытта күшейіп кетті? Ол жаңағы екпенің бірі содан бір зақынданып қалған емес. Я бұры содан бұры асқынып қалған емес, ондықтан емес. Қазір бізде, қазір соңғы жағдайды айта кетсек, жұқпал аурулардан біз эпидемиолог жағдайымыз тұрақты. Бізде бұрынғыдай сал ауру, жаңағы чүм ауру, жаңағы оба деген барды, сол ауру қазір жоқ. Қазір неке, соңғы неке жарты жылдың ішінде, неке даже осы наурыз айынан бастап, біздің Қазақстанда қызылша ауру басталды. Негізінде қызылшаған біз 2000-нан бері түк жойылып деп санап келген біз, кездеспеген. Әр уақытта өзі әдетті ғой, егер бір тыптың шағдай болса, біз анадан қарсымыз. Ондай ауру жоқ қой деп шығамыз да. Енді мінекей қызылша ауруы бас көтерді. Ол бізге былтырғы жазда Европа елінде көтерген болатын. Қызылша ауруы ол ауамен жұғатын, кең тарайтын ауру. Ол мінекей Астанаға келді, ол Астанадан мінекей бүкіл Қазақстанға тарады. Біздің бүкіл мінекей Маңғыстаудың өзінде бүгінгі таңда қызылша ауруы бар. Бірақ көбінесе үлкен ересек адамдардың арасында кездесіп жатыр. Себебі ересек адамдар бұрынғы 6 жасынан кейін алған қызылшадан кейін алынбай қалған ғой. Сонда ересек адамдар. Бірақ ересек адаммен қарым қатынаста болған 25 баламыз да бар қызылшамен ауырған. Қазір мінекей көптеген ата-аналармен алдыма да келген өткенде, уақытында алмай қалып едік дейді. Уақытында алмай қалдық, неге бала ауырып жаңағы асқа ауруханаға түсіп, оның жаңағы жансақтау бөліміне шейін барды. Бірақ қуанышты ол ешқандай арғалай асқыну болған жоқ. Негізінде қызылша өте зиян, өте қауіпті жұқпалы ауру. Бірақ адам өміріне міндет түрде бір рет ауырады дейді ол ауру? Жоқ, міндет түрде ауру емес. Егілген балада ауру мүмкін, бірақ өте жеңіл ауырады, жеңіл өткізеді. Даже мысалы, тұмауға қарсы гриппен алмаймыз ба прививка? Оны елдің бәріміз аламыз, тұмаудан ауырып қалмайықшы дейміз. Алсақта біз ауырамыз, бірақ жеңіл өткіземіз. Солай емес па? Қызылша ауруда сондай. Ауырған жағдайда өте жеңіл өткізеді оны деген. Сондықтан бұл вакцинация деген ол деген керек нәрсе. Керек нәрсе ол үкімет басымен, қаулысымен бекітілген нәрсе. Сондықтан бұл және вакциналар ол әр мекеме өзі кез келген жерден сатып алып отқан нәрсе емес. Ол республикалық үкіметтің өзінің сертификаттан өткізілген, бірнеше тексерістен өткізілген вакциналар. Ол күнтізбеге бекітілген вакциналар. Сол себептен бұл өзінің әрбір ата-ананың қолында осы емханаға келген бодан телім мейірбикесі болсын, дәрігері болсын, күнтізбенің қолына береді. Сол жерде барлық қай жаста қалай алу керек екен бәрі жазылып тұрады. Рахмет. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар. Тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн.
Сармат спа, тынап тұрмыз, тікелей эфирдесіз. Иә, сармат спа. Сармат спа. Ага. Мен деген жаңа өзеннен хабарласып тұр едік қой. Қуаныштымыз. Ага. Мен деген мына докторға сауалнама бар еді. Мен қызым хронический бронхом ауырады. Соған деген укол алып уже шаршады. Енді бізде сізден сұрағымыз жаңағы оған басқаша емдер бар ма? Не ем бар екенін айта кетесіз бе? Жүрінде әр ауруға ем айтып тұратын біздің бірінші уақытымызда жететін болар, бірақ бұл көрерменге айтатын хроникалық бронхит деген ол мүмкін басқа ауруда мүмкін болуды. Себебі бұған мен қазір айтатын бір ұсынысым, негізінде бірінші өзінің дәрігеріне, екіншіден біздің жаңа өзенде жоқ, енді қазір біздің облысымызда бар, аллерголог дәрігерге келу. Бұл хроникалық бронхиттің созылмалы бронхиттің түрі. Көп ауыратын болса, значит, онда аллергиялық бір өзінің бір компоненті болуы мүмкін. Сондықтан біріншіден тексеріліп аллерголог дәрігерге, егер ол тіпті қиын жағдайда болса, біз Алматыдағы оңалту орталығы бар, педиатрия орталығы оңалту бөлімшесі бар. Осындай аурулар балдарға. Сосын жа Алматыдағы біз Алатау санаториясына жолданамыз, балдарды жолдаймыз. Тек хабарласу керек өзінің тек педиатрына. Демек, немқұрайлы қарамай, ауруханаға барып. Бронхит деген. Ол мен түсінігім бұл жерде астматоидный бронхит болып тұр негізінде аллергиялық өзінің компонентімен. Сондықтан өзінің педиатрына хабарласқан жөн. Жалпы көп ата-аналар науқастанғанда жаңағыдай өздігінен ем қолданып, немесе интернеттен қарайды қазіргі заманда. Бұл жалпы дұрыс па? Әрине дұрыс емес ол, әрине ол деген тек қана өзі емес, ол баланың өмірі ғой. Сондықтан жаңағы емге мен көрем бұлайынша қазақ емге бардық деп атқан, бірақ ол өте азайды қазір. Соңғы жылдармен салыстырғанда қазір қазақ емге барып едім деген сөз азайды бізде негізінде. Себебі бұл ата-аналардың, бірінші ата-аналар жас қазір, өздерінің санаттары жоғары. Екіншіден ол өзінің балдарына деген басқа көзбен қарайды. Сосын үшіншіден ол жаңағы интернет деген ол әр адамның өзінің пікірі. Ол ешкімнің бір дәлелденген бір жұмысы емес, ол бір әр адамның өз пікірін жазады. Солай ғой. Сол себептен баланы бірінші ата-ананың мамасының өзі біледі баланың қандай екен. Біздің қазір облысымызда, мінекей уже 3 жыл, 4 жылдай болды, бала шағындағы ауруларды ықпалдастыра жүргізу деген бір орталығымыз бар. Бұл орталықтың маңызы дәрігермен, медицина қызметкермен, анасымен бірлесіп, бұл баланы жүргізу деген сөз балалық шақтағы. Себебі анасынан басқа баланың ауырып отырған ешкім білмейді. Кешегі неге айтамыз біз баланың көзіне қараңдар дейміз анасынан, солай ғой. Себебі баланың өтірік айтып тұрғанда баласының көзінен танимыз ғой балдарды. Сол себеп жылағанда дауысынан ақ біліп қоямыз. Мысалы кеше дені сау баланың көзі басқа болады, бүгін ауырып отырған баланың көзі басқа болады. Сол жерде бір кішкентай қауіпті белгілін байқады ма мамасы, баланы алады да иә үйіне дәрігер шақырады, иә баланы көтеріп алады да дәрігерге барады. Неге осындай менде белгілер болып жатыр деп. Ол біріншіден жаңа біздің қызметкерлер ата анасымен бірлесіп сол балаға жауапкершілік. Рахмет. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар. Ең соңғы көрерменіміз, қабылдасақ. Алло. Тыңдап отырмын. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап отырмын. Мен сізге қояйын деген сұрағым апай осы. Бүгінгі жауабын ала алмай жүрмін, осы бейне ауданынан хабарласып тұрмын. Мына үлкен 3 жастағы баламнан кіндігім ақтауда болсам дедім, түбімен кесіп жіберген ғой. Мына киім, әр киімін шешкен сайын киімінде қан тұрады да, сосын қызыл ет сияқты көрініп тұр, сол хирургке апарып көрсетсем бұнда алмайды деп үйге келіп баламды не істесем қанда күнде сол. Сосын кішкентай 2,5 жастағы балам Алматыдан врачтар жіберіп лагианка дейді тасағында. Біреулер кризия дейді, хирургке апарамыз, ақтауға тарталға не істе дейді. Ал бірақ үлкен баламның несін айтпай тұр сол, үлкен баламның несі қанаға күнде киімін шешіп келіп жүрген. Рахмет. Бұл көрерменге мен бірінші айтатын ұсынысым, міндетті түрде сол бейнеу ауданының өзінің аудандық педиатры бар, Айтжанова Айгүл Исмағұлқызы деген. Сол кісіге міндетті түрде хабарласуын сұраймын, кішкентай баламен де.
хирургтың қандай көмегі көрсетілетін, ол кісі менімен хабарласады. Екінші баласының жөнінде жаңағы ол да хирургиялық бір аурудың бірі, ол жағдайда біздің облыстық аурухананың хирургиялық бөліміне, немесе өзінің жаңағы қолдауы бойынша, егер өзі еркісімен жаңағы Алматыдағы педиатрия орталықта хирургия бөлімінде, ол жерге біз еркін портал алқы жолданамыз. Ал жаңағы кішкентай баламен міндетті түрде апайға айтатын, міндетті түрде дәрігерге барып хабарлассын, мен ертең Айгүлдің өзіме де хабарласамын дәрігерге. Рахмет. Өте қуаныштылар көрерменімізде. Жалпы 500 грамм болып туған нәрестелерді біз адам етіп аман алып қаламыз деп мақтанамыз. Осы қаншалықты рас? Осы істің үдесінен шығып отырмыз ба? 500 граммдық 2008 жылдан бері біздер, егер бұрын 500 граммдық балдар тірі туылған балалардың саны жатпаған болса, 2008 жылдан бері дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өзінің бір стратегиясы бойынша солар бізге тірі туылған балдардың саны жатқызатын болдық та. Бізге бірінші әрине қиын болды. 500 граммдық бала, ол дүниеге келген баланы біз алып қалу. Себебі оған біріншіден материалдық база дайын емес, оған маман дайын емес. Бірақ қазір біздің перинаталдық орталықта мамандарымыз бар. Барлық қажетті құрал-жабдықтар бар, күйвездер бар. Мысалы, жаңа өзеннен басқа аудандардан сондай балдарды сондай жаңанда күйвезге ішіне демалдырып, сол өзінің температурасын бәрін сақтап тұратын өзінің арнайы аппараттары бар. Солардың бәрі бар бізде де, ол жеткілікті. Екіншіден айта кеткім келеді, 500 граммдық балдар бізге қазір көп туып жатқан жоқ. Оны тағы айтатыным, себебі ондай балдар туғыздыртпауға тырысамыз жүкті әйелдер кезінде. Себебі ол жүктілік кезінде, егер қандай тәсілдер қолданасыз? Өзінің жүктілік кезінде манағы айтып кеткен пренаталдық скрининг, мана 16 аптадағы барлық генетикалық скринингтердің жүргізілуіне де, барлық жүкті әйелдің қолында қандай қауіпті белгілі болғанда сен дәрігерге қарал деген қолдарында барақша қағаздар бар. Үйде қарап отырмау үшін. Егер бұрын бір үлкен бір мерекелерде болып қалып едім, бүйтіп едім, сөйтіп едім деп бала келіп туылып қалған балдар, ондай қазір саны азайды. Бірақ ондай балдар туылған жағдайдың өзінде де бізде қазір неонатологтар жұмыстанып жатыр. Ондай балдарымыз бар. Жаңағы біздің жылда болатын мерекеміздің өзінің бірінші біздің бір үлкен номинацияның бірі сондай қалған балдарды марапаттау. Ондай балдар бізде жаңа өзенінде шықты, егіз баламыз болды, 700 грамм, 900 граммдық балдар мысалы. Енді 500 болмағанмен бір кілоға жетпейтін балдар. Енді бар, жұмыстанып жатырмыз. Оған неге жалпы осылай тамағының аз болып тууы? Ол тамағы аз емес, ол әртүрлі факторлар ғой. Ол үй ортасының факторы әсер етеді. Ол баланың жаңағы ата-ананың жаңағы жүкті әйелдің денсаулығына байланысты әсер етеді. Нұрсұлу Аманбекқызы, жалпы ең соңғы сұрақты қойсам, жалпы жас аналарға әсіресе керек болар, көбінесе тәжірибесі жетіспей жатады бала күтімінде. Қандай кеңес бересіз бала денсаулығын сақтап, дені сау ұрпақ тәрбиелеп өсіру үшін? Біріншіден жалпы бала босанғанға дейін жас жігіт пен қыздың некеге тұрғанынан бастау керек. Алдын ала олар өздерінің қандай инфекциялық тексерісін өткізгенін тіпті артық кетпейді. Резус фактор деп жатады осы сұрақтар. Міндетті түрде тек резус фактор, жарайды, резус фактор ол ешқандай несі жоқ, оның қиыншылығы жоқ, 2-3 бала тууға болады оған. Ал жаңағы жыныс ағзаларымен берілетін таралатын аурулар бар, жұқпалы аурулар. Соларға алдын ала тексерісе, жоспарлы түрде жанұяны құрса, сондай болған жағдайда. Жүктілік кезеңде жаңағы жүкті ата-ана өзінің сол баласына деген жауапкершілік болу керек. Ол біреу үшін емес, ол өз үшін туып жатыр. Ол дені сау бала туу керек. Соған жауапкершілік арту керек. Жалпы тек қана анаға артып қана қоймай, әкенің де бұл жерде ол міндетті түрде әкенікі ойында. Егер әке үйінде азаматтық шаруасын бітіріп отырса, әрине жүкті әйелге, жаңағы үйдегі келінге өте оңай болады. Басқа шаруаларға алаңдамайды ғой енді. Екіншіден бала дүниеге келгенде, жаңағы айтқан дүниеге келгеннен бастап әттеп бастағаны, сол баланы ана сүтімен қоректендіру, еміздіру. Мен бұл жерде тағы тоқталғым келеді. Көбінесе жастар жұмысқа шығамыз деп анасын кеудесін айырып жатады да, жаңа жасанды сүттерге үйреткісі келеді. Мен көп әйелдерге, келіндерге айтамын. Неге жаңағы сиырлар, бұзауларды өзінің сүтімен еміздіреді? Солай ғой. Түйе ботасын түйенің сүтімен. Неге әйел адам анасы баласын өз сүтімен тамақтандырмауға?
қайдағы неге жасанды сүтке біз жүгіреміз? Ол біріншіден финансылық қаражат үйге келетін. Екіншіден баланың ағзасы көтермейді оны. Ол табиғат беріп тұр оған анасын сүтімен. Жас шарым екі жасқа шейін анасын сүтімен еміздіру. Ол біріншіден балаға да жақсы, екіншіден анасына да жақсы. Ешқандай кеуде аурулар болмайды анасында. Сосын және де үшінші айтатын, балаға емханаға барғаннан бастап, өзінің біріншіден телі мейірбикесін жақсы білу, өзінің педиатрын жақсы білу. Ата-аналарға мен кейде жаңағы кейім да ата-аналарға біздің педиатрдың атын білмейтін ата-аналар бар. Неге білмейсіңдер деймін ғой, неге сіз шаштаразға барғанда ғой мастеріңізді білесің, солай ғой, маникюрді білесіңдер. Неге педиатрды білмеске? Бала 15 жасқа келгенше сол педиатр жауапты. Ол сол үйдің мүшесі болып саналады. Сол себептен солардың айтқан нұсқауларын, ұсыныстарын орындау. Айтатын ата-аналарға. Рахмет, Нұрсұлу Аманбекқызы, бүгінгі бағдарламамызға келіп, осындай әңгіме айтқаныңызға. Жалпы айтатын мәселе көп. Тағы бір жерге айта кеткім келеді. Мөлдір, енді құрттай уақытыңызды ала жасайын. Мен бүгінгі эфирді пайдаланып отырып, біздің облысымыздағы емдеу сауықтыру мекемелерінің, жеке мекемелердің барлық медицина қызметкерлерін төл мерекелерімен құттықтаймын. Қиын да құрметті қызметтерінде аянбай жұмыс жасап жатыр. Күні-түні жұмыс жасайды медицина қызметкерлері. Еңбектеріне сәттілік тілегім келеді. Сізге де рахмет шақырғандарыңызға. Рахмет келгеніңізге. Тағы да құтты болсын. Рахмет.